Шымкентте жұртты көгілдір отынмен қамтайтын Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы халықты заңсыз қанап келген анықталды. Бұл туралы табиғи монополияларды реттеу комитетінің Шымкент қалалық департаменті мәлімдеді. Мәселен, Қазтрансгаз аймақ филиалы 5 жыл бойы тұтынушылардан 160 миллион теңгені көлеңкелі жолмен қалтаға басқан. Енді компания халықтан артық алған ақшаларын қайтаруға тиіс. Бұл заңсыздықты жергілікті табиғи монополияларды реттеу департаментінің мамандары анықтады. Ал қалаға газ таратушы мекеме алдын ала айтылған ескертуге қарамай заңсыздыққа барған. Яғни үйлеріне газ қостырмақ болған тұтынушылардан ақша алған. Олардың бұл әрекеті заңға қайшы дейді департамент өкілдері. Жаңадан қосылатын тұтынушыларға әр тұтынушыдан 12.000-10.000 теңгеден алған қосылу үшін жаңадан қосылғандарға. Ол заң бойынша біз ақша төлемеу керек деп нестелгеміз. Мысыне тексеріс жүргізген кезде сондай позициямызды бергенбіз. Олар келіспей сотқа берді. Сот ол мәселе қаралып, осы кеше ғана шешім шықты. 5 жыл бойы алған 160 миллионды тұтынушылар қайтару керек деген апелляциялық сот шешім шықты.